Барлықтарыңа сәлем, достар. Бүгін менде влог басталады. Яғни сессия уже осы апта сессия аптасы, 8 сағатта сессия тапсырамыз. И қалай дайындаламын, жалпы күнім қалай өтеді, сол жайлы сендерге апталық влог түсірейін деп жатырмын. Мен ағамның үйінен келдім. И қазір сендермен бірге обедімізді ішіп аламыз. Қайырлы таң, достар. Бұл келесі күн, яғни бұл уже сессия басталатын күн. Міне біздің общежитияның жаны қара шығыстандар. Екінші этажында ұйықтаймын, я. И потом мен саясаттануда тапсыратын нәрселерімді қайталап шықтым и жолға шықтым. Ең алғашқы сессиямыз 100 болды. 100. Тамаққа тойып алдым, дәмді болды. И қазір үйге флип-кезекке барады. Астанада, как всегда, дала қар. Флип-кезет бір жақсы, ояқта кішкене арзан, анау-мынау, и кітаптар, кітаптар көп арзанда ояқта. И сосын оның пункт выдачалары универдің қасында. Абылайхан неше бірдеңке смысл барады. Вот, баланс бар. Распаковка, чек, демеді бұған мәдеме заттарым шығарып алдым. Қасынелерге көрсетсем не алғанымды. Бірінші мен осындай гель для душа заказ бердім. Бұл манганың исімен. Кстати, иісі вообще күшті екен. И және де екінші осындай тарақ бердім. Мен қандай обычный тарағым. Білмеймін, дұрыс болмай қалды ма. Сөйтіп мен сабағымды оқып алдым дегенде ИКТ деген информатика деген сабағымыз бар. И содан мен барлығын шығарып, осылайша кішкентай қылып бүктеп, керекті, яғни ответтерін бояп шыққан болатын. Потом мен китайскийдан дайындалдым, яғни китайскийдан осындай иероглифтарды жаттау керек болған болатын. Яғни уже сессия, бұның барлығы сессияда келеді. Так, достар, мен кішкене сабағымды қайталап, анау-мынау істеп шықтым. Қазір мен автобусына карточка жасатып көрдім, соған барам. Істеп. Мен көбінесе уақытта құр жібергім келмейді. Өйткені майнинг жұмыс сессия. Сосын мынау ИКТ ғой, короче. Мынау ответтерді сардым. И сол ответтерін қазір мен стart просто далада жаттап жүремін. ОБТ-ға дайындалғанда да тоже мен сөйтіп жаттап жүрген болдым. Общагада осындай сатушылар көп, бізде неше түрлі зат сатып аласың. Сөйтіп бір қыз синабондар пісіріп осылай сатып жатыр екен. И вот не удержалась и купила сразу. Достар, мен Жанеркенің несіне комнатасына келдім. 2 литр пепси заказ берген соға. Біз күнде Жанеркемен бірге сабақ оқыған кезде шай ішетіміз да. Енді біз пепси ішіп жатырмыз. И донер заказ бердім. Теперь тамақты жейміз. Осы күнге дейін Жанерке деген ол менің группаласым, и Жанеркемен всегда оның комнатасына барып алып, китайский бірге оқимыз, өткен жаттайтын нәрсе көп, дегенде бірге оқыған тиімдірек және де қызықтырақ. Сөйтіп біз осының барлығын жаттап, бір-бірімізден сұрап, короче 14 мәтін бар, 14 мәтінде бір-бірімізден сұрап солай жаттаған болатынбыз. Сөйтіп біз примерно сессияға күнде дайындалып жаттық. 8-ден кешкі келем 8-де и түнгі 12-ге дейін. Вот. Сағат бізде уже 8 болды. Сағат 12-де менде қазір сессия болады ағылшыннан. И вот соған дайындалам. Бірінші мен китайскийдан иероглифтарды қайталаймын жазып. Сосын ағылшыннан 2 сағат қалғанда ма шыққанға. Сонда 9:30-дан бастап ағылшынымды қайталаймын. Онда су бар, онда
аман есен английскийімді тапсырып шықтым. Енді қазір наконец-то кеше Flip KZ-тен тағы заказ бердім. Но бұл жолы заттар емес, бұл жолы 2 кітап. Қазір соны алып кетуге бара жатырмын. Мынаны қарасаңдар, күшті қар, аяқ цесы. Старики, наконец-то алды. Қазір общагаға жететін распаковкасы. Мне Flip KZ-тің кітабы, и потом осындай йогурт алдым, ну, биос сияқты. И потом нан, конечно, без этого никак. Потом осындай сливочный, это не масло, это какой-то сырный бірдеңе. Вот осыларды неттім. Қазір кітапты ашып көрсетемін сендерге. Бағасын артынандар. Осыны 2 кітап алған болатмын, яғни Джек Лондоннан Мартин Иден деген кітап, и потом маркетинг от А до Я деген кітап. Білмеймін, маған өте қызықты осындай темаларға кітап оқуған. Мартин Иден жайлы мен талай адамдардан естідім, блогерлерден көрдім деген секілді. Интернеттен көріп қалған болатын, ну, қызықты дейді. Егер сендер оқып көрсеңдер, онда комментарийге жазыңдар. Оқып көрдік, бұл күшті немесе ұнады ма, ұнамады ма, соны жазып кетсеңдер болады. Ал мен осы 2 кітапты енді қашан оқимын деген оймен прям ойланып отырмын екен. Алда сессия, мен оны по-любому оқып үлгермеймін. Наверное, каникулда оқитын шығармын. Мен прям маркетингқа қатты қызыққан соншалықты осы от А до Я деген кітапты алдым. 80 концепций, которые должен знать каждый менеджер. Болашақта вот керек, егер бизнес нетсем, анау керек болады деді. Отзывтарын қарадым, өте жақсы деген. Так, авторы кім? Авторын. Міне Филипп Котлер. Нақты оқысаңдар болады. Былай, потом отзывын айтатын боламын сендерге. Сырты қатты міне. Енді екінші кітабы, ол Мартин Иден, Джек Лондон. Тоже мен көп көрдім, қызықты, андай мотивация алғаны мынау. Бірақ роман сияқты жазылған, енді главамен кәдімгідей жұқа переплет. Осындай бағалары осынша теңге, мынаның бағасы 1000 бірдеңке. Кішкене қымбаттау. Вот, енді оқып сендерге отзывын айтам кейін. Қазір аяқтың барлығын жинау керек.